Elimizdeki turistik kompaniyalar bankrot boluğu mümkün. Biyıl osı saladan payda tavıp oturgan mekemelerdin tabısı 40%'ke deyin kemigen. Eri kurorttık orındardağı demalıs nısandarının köbü қаңырап бостыр. Е, ал бұрын Алакөлдің шығысында 700 мыңға жуық турист демалатын болса, биыл жазда 20 мың адам ғана келген. Саланы тоқыраудан алып шығар жол қайсы? Тілші зерттеуі. Шығыста бұрын жолдама сатумен айланысатын 80-нен аса туристік компания болса, биыл тең жартысы банкрот болды. Ақпан айына дейін ғана қарқынды жұмыс істеп келді. Пандемияға байланысты наурыздан бастап қатаң карантиндік ереже енгізілгендіктен турагенттіктер жұмысын мамыр айына дейін тоқтатты. Тек маусым айынан бастап біртіндеп ішкі туристік орындарға жолдама сата бастаған. Бірақ оның өзі бұрынғыдай болмады. Была ситуация, то есть сначала его закрывали. Демалыс орындарын біресе ашты, біресе жапты. Одан соң ПТР-тестерді біресе енгізді, біресе қажет жоқ деді. Өте көп адам алдын ала алып қойған жолдамаларын қайтарып тастады. Біз жалпы қаңтар айынан бастап жолдама сатып келеміз. Оған қоса Алакөлге бұрын туристердің 40-50% Ресейден келетін, биыл шекара жабық болды. Шекара жабық болғанымен ішкі демалыс нысандары маусымнан бастап ашылды. Тек 50% ғана қабылдау міндеті жүктелді. Айдынды Алакөл. Мұнда маусымның 42-ке дейін демалыс орындарынан туристер үзілмейтін. Биыл жағдай мүлде басқаша. Тек Алакөл емес, облыстағы басқа демалыс орындарда табыстан айтарлықтай қағылды. Осы салада 20 жылдан астам кәсіпте нәсіп тауып келе жатқан Александр Шилекин туризм бизнесін тек маусымдық табыс көзімен ғана өлшеуге болмайтынын айтады. Бұл салаға қаржы салған кәсіпкер жыл 12 ай жұмыс істейтін жоба жасауы тиіс. Оған қоса мемлекеттен субсидия берілген жөн деп санайды. Мәселен, мемлекеттен берілген субсидияны біз алмауымыз керек. Ол қаржы жолдама ретінде әлеуметтік әлеуеті әлсіз азаматтарға беріледі. Олар сол жолдамамен бізге келеді. Мұндай тәжірибе Түркияда бұрыннан бар. Ал көрші Ресейде де енгізді. Бөлінген субсидия арқылы туристік саладамыса мемлекетке қаржы қайта қайтады. Қаржыны қайта қайтару үшін қазір мемлекет нақты туристік бағыттарға анықтаған жерлердің инфрақұрылымын жөндеп берді. Тек былтырдан бері Алакөл аумағын дамытуға 6 миллиард теңге бөлінді. Кәсіпкерлерді қолдаудың да тізімі жасалып жатыр. Енді кәсіпкерлерді қолдауға байланысты қазір үкіметте тізім, шаралар тізімі қарастырылуда. Әлі оның нақты өзінің бір критерийлері, жаңағы условиялары дейді ғой, әлі бекітілген жоқ, оны айтып әлі ерте, бірақ оның енгізілу қарастырылуда. Приоритет қою керек, біз сол приоритет Алакөл болып отыр. Алдымен Алакөлді соңына дейін жеткізіп, дамытып, содан кейін ары басқа сал жаңағы түрлерін дамытуды ойластырып отырмыз. Ойластырылған жобалардың бірі Ақниет деп аталады. Ол бойынша туристік саладағы кәсіпкерлерге жылдық өсімі 8%-ден аспайтын несие берілуі мүмкін. Шығыс Қазақстаннан Олжас Керейхан, Дмитрий Пыхтин, қорытынды жаңалықтар.